Шам Шерфлерна Схайрлоу Сурметли Серджилер, Сасхаберлер, информационная программа Мазнесера Тесна, студия Домен, Левиза Сидбилялова, Чалшамве, Бугунбас, более Малюматлара Кханда, Тарифа Темас. Бугун бутун Русия бойынча матем куну иляны тілді. Девлетіміздің әрбір көшесінде Краснодар жеварында ава қазасында әля қолғанларыны қатырлайлар. Бақшысарайда яны ел арфесінде 5 қырым татар айлесі квартира ве шахси әвлерінің сайплері олдылар. Девлет Милетлер комитетінің әділетчілері чехыш консультацияларыны кечірбеге девам етелер. Қызылташ Қырым татар футбол тақымы нетиже матбуат конференцияны кешірді. Кезлевде осмурлер арасында сербест куреш бойынша турнир олып кетті. Владимир Путин декабрьнің 26-сыны бутун Русия бойынша матем куну деп илан етті. Чүнки Краснодар жеварында авада қаза юзберді. Сурияге йол алған Русия Федерациясы Мундафан әзірлігінің Ту-154 учағы базар куну саба қарадыңызге авдаралды. Қазаның эса себеплері техники вазиет яда пилот әтілу хатасы. Эса себеплер арасында теракт йоқ. Учақта 92 адам болунайды экипажның 8 азасы ве 84 йолджы. Олардың арасында 8 арби хызметчі Александров адына ерве ойын ансамблен, 64 артисты Русияли журналист, Справедливая помощь адлы Хайрия фондының елбашчысы Елизавета Глинка ве 2 федераль дәулет хызметчі. Бірінші канал НТВ ве Звезда каналлары да учақта хадимлері болынғаны ақта хабер еттілер. Мутихаслар қара денізге авдаралған Ту-154 учағының елуны белгіледілер. Араштыруылар сәйелден 6 километр месафеде алып барыла. Бүгін ісе Қырымда эпосы танталыны мерасимлер ляғу етілді. Ляхайт қалмағанлар бұтын күн девамында Ахмеджит шерінің меркезі Ленина мейданында мақсус донатылған ерге гүллер кетіре білділер. Царство небесное, личная память. Я родным, близким, соболезнования, слова, уважение всего самого-самого, ну что можно сказать. Родных и близких никто не вознесит, не компенсирует. Но уважение, внимание, доброе слово могут помочь людям это горе перенести. Поэтому ну, с огромным уважением. Мұндан тағары қыры мусульманларының дини даресі ве муфтиміз Аджемир Али Аблаевда тазелеріні білдірді. Русия Федерациясы президенті Владимир Путин кечерген әрсенелік бұйық матбуат конференциясы чоқ мұзакерлеріні доғыртты. Конференцияда аман-аман 1,5 бин журналисты штырак етті. Өз жауапларында президент иқтисадиетке бұйық дихат айырды. Мұндан тағары тахмин ве исият бойынша мәліметтер сесілендірді. Бұйық мерахле президент МД Халықара мұнасибетлер ақта сөз өрсетті. Матбуат конференция кетишатында ярым адынын меселелеріне бұйық дихат айрылды. Владимир Путин Русия газы Хырымға 2-3 күн девамында берележегі ақта білдірді. Президент Хырым газ нахлея Черномор нефтегаз системасы Русия магистраль газларына қошылғаны екілегеніні таздықлады. Бұндан да ғайры о Хырымда дайки электростанцияларының құрыжылығы планлаштырылғаны ақта қайдетті. Президент қошты ке умуми генерациясының қоветіні 2000 мегаватқа артырмақ чаре олажақ. В ближайшие 2-3 дня мы объявим о том, что работы завершены и началась подача российского газа в Крым. После этого начнется строительство 2 электростанций в Крыму, обе мощностью по 470 мегаватт. Это будет означать, что общая генерация составит около 2000 мегаватт, где-то 1950-1900. Если пиковое потребление 1100-1200, то, как мы видим, задел дополнительный для развития экономики Крыма составит примерно 800 мегаватт. Это очень серьезный задел для развития экономики, производства, сельского хозяйства, рекреационной сферы, туризма, то есть строительство новых гостиниц, отелей и так далее, развитие инфраструктуры. Это большое событие для Крыма. Надеюсь, мы крымчан порадуем в самое ближайшее время. Русия Федерациясының президенті Владимир Путин Хрымдаки айлықлар бүтін Русия севесіне еткізілмек бойынша чарелеріні кечірмек керекілігіні қайдетті. Заработные платы и доходов в Крыму ниже, чем в среднем по Российской Федерации. По Российской Федерации у нас где-то 35 тысяч в среднем. В Крыму 24 с небольшим, 24 там
с половиной. В Севастополе чуть побольше, 25 с небольшим. Но я уверен, и это выровняется. И это выровняется обязательно. Нам нужно предпринять необходимые шаги для того, чтобы, во всяком случае, федеральных органов власти регионального, так сказать, разлива, чтобы там уровень был заработной платы такой же, как и в среднем по стране. Я нисколько не сомневаюсь, что пройдет небольшое количество времени, и это выровняется. Бұндан да қайры президент Хайдеттеке Қырымда чоқ еллар девамында рацизланған суалерны чезмеге керек. Эневеля бұл сағлы қорчалавса асыдыр. Нужно больницу сделать хорошую, клинику в Симферополе. Нужно вот сейчас вот на ЮБК будет закончена где-то в районе Ялты небольшая современная очень клиника. Есть проблемы с подготовкой персонала. Ну, потому что люди пока не работали еще никогда на таком оборудовании. Но и это решается. Будем вместе с вами ритмично работать. Бусефер президентна дихатыны джельпетмек үчін бізім телевизион тақымымыз милли хырым татар киімліклеріні кейді. Суаль бермеге имкан олмады, ама бүтін дүниедан келген мұхберлер біз әлі мирақнен қонуштылар. Біз федерал телеканалларнен субет кечірдік. БСТ телеканалының мақсыз мұхбері Альбина Хайрулина Башқатарстан Джумхуретінден келген бұйук, яне оның санданы барет олған әйет тіркемінде болынды. Оқай деткеніне көре хырым ве хырым татарлар оларға милли менлігінен пек яқынлар. Бұндан да ғайры олар Қарасу базар шәрінде реберлік әткен, деярдың көстерген жұмқыриеттір. Уфа шәрінден мұхбер қайды теке қалқар арасында медени бағлардан ғайры башқа яқын ноқталарын таппақ мүмкін. У нас схожие языки, схожие культуры, менталитет. Мы практически мало чем отличаемся. И мы даже не делим вот внутри своей республики на татары и башкир. А, конечно, нам интересны татары Крыма. И я думаю, помимо культурных связей, там обмена каких-то ансамблей и тому подобное, можно еще найти много точек соприкосновения в том же самом образовании или же в вопросах туризма, я думаю, даже можно развивать. Татарстанның «Новый век» адлы телеканалының векілі Дина Газалиева бізім телевизион тақымымызны рас кетірмек ве қонушымақтан мемнюн қалды. Оқайдетте ке екі халық арасында чоқтан берлі тарихи ве достылық мұнасебетлер ұқым сүре. Когда возвращались крымские татары на полуостров после уже депортации, после этих известных печальных событий, наши поволжские татары, я знаю, целыми семьями приезжали, помогали строиться, помогали как-то вот войти в эту колею. И поэтому мы, конечно, друг друга поддерживаем, любим. А сейчас, на текущий момент, Республика Татарстан напекает Бахчисарайский район, и у нас есть целая программа, по которой социально-экономического развития Бахчисарайского района ежегодная, по которой выделяются деньги, выделяются специалисты, проводятся обучающие семинары, помогаем вместе что-то делать, строить, в частности, вот ФАПы, это фельдшерско-акушерские пункты открываем, они производства Татарстана. И на будущий год точно такая же схема работы, плотнее, теснее и эффективнее. Асану Бибулаев, София Шукурова, Алишер Алимов, Миллет Ичун. Бүгін Русия Федерация Дәвлет Думасының мебусы Руслан Балбек беледие тәшкілятлар органлары елі бірінжі тәйінліңіз топлашуыны кетчірді. Топлашу в кетешатында әрбір беледие векілі программа қабул әтілігі бойынша Дәвлет милли сиясеті ұмурге кетчірілігі бойынша есабат берді. Анда бізді мұхберіміз Султан Есетакаева да болынды. Русия Федерация Дәвлет Думасының мебусы Руслан Балбек қайды тіки. Әрбір беледиеде әнді Дәвлет милли сиясет программа қабул әтілді ве 3 ел дәвамында мұвалқиетлі өмірге кетчірілігі. Для общей координации будут данные программы приведены к единому образцу после мониторинга и изучения. Общий контроль, помимо курирующих вице-премьеров, которые ответственны за блок межнациональных отношений, будут также и включены по поручению главы республики и под комитет по реализации государственной национальной политики. Это даст возможности всем уровням власти быть более эффективными при реализации, не закрываться в рамках своих муниципальных образований и осуществлять более эффективный контроль над реализацией государственной национальной политики. Топлашов девамында Руслан Балбек білдірді ке Қырым Джумхурият елбашчысы адындан Дәвлет мүкафатлар ақта қанун лиха ішліп чықарылды. Оларның арасында Исмаил Гаспринский адына медаль бар. О милетлер араве конфессиялар ара мұнасебетлеріні қавелештіргенлерге берілежек. Шымды бұл мүкафатның эскизлері ішліп чықарыла. Она будет присуждена за межнациональное и межконфессиональное согласие, за вклад в развитие традиционных конфессий, за развитие культурное и духовное народов Республики Крым. Пройдет геральдический совет, будет носить и
традиционные символы и республиканские, и государственные. То есть это награда, которые будут награждаться как граждане Российской Федерации, так и иностранные граждане. Крым Джумхурият Девлет Шурасынын рейс муавины Ремзи Ильясов кайдетты. Энді Девлет Шурасынын келеджек сессиясында топрақ дамырталарнен бағлық канун қабыл етіледжек. Это говорит о том, что те люди, которые получили земельные участки до 21 марта, не будет основанием для органов власти, чтобы снимали с квартирного учета. Вы знаете, какой это скандал, массовое обращение, причем не только крымские татары, но и другие люди другой национальности тоже этот закон ожидают. Также в плане мы подготовили, согласовали и будем выносить в феврале закон о функционировании государственных языков и других языков в Республике Крым. Он практически согласован. Девлет Милетлер комитетының рейсі Заур Смирнов қайдетті ки милли сиясет бойынша қабыл етілген программалар толы шекілде бежерілмек керек. ОМД қайдетті ки акимиет идарелері фаал суретті ижбірлікті чалышалар. Третье чтение сейчас все-таки готовится по вопросам, связанным с принятием гражданства. Это как раз-таки пример нашего взаимодействия и то, что сегодня наше представительство в Госдуме как раз-таки обеспечит рассмотрение этого документа. И главное, что мы все с вами получим результат. Следующий момент очень важный. Это изменение в закон о реабилитации жертв политических репрессий в части получения справок. Сегодня соответствующая поправка тоже Руслан Смольчем внесена. Мы вместе прорабатываем вот со стороны правительства сегодня вопрос прохождения согласования. Мы получили уже письмо от руководителя Государственной Думы на имя главы республики с просьбой согласовать данный проект изменения, что мы, конечно же, сделали. Русия Федерациясы президенті Огюнде Милетлер Ара Мунасибетлер Шурасынын азасы Эскендер Билялов епісі Беледие векілеріне күтлеви малюмат васталарынын ижбірлік алып бармақны тевсие етті. Ту работу, которую вы делаете, чтобы освещать местную газету, это очень актуальный вопрос. Но я хотел бы вам еще, чтобы вы замглавы администрации, занялись вопросом о страничке на крымско-татарском языке. Это не так сложно, вы это можете сделать. Вот если взять Бахчисарайский регион, там это сделано. И еще бы хотел бы то, чтобы вот газета «Мираба», вы должны все свои, что есть позитивного, давать материалы в эту газету. Я хотел бы, Заур Усанович, все-таки, чтобы в этой газете была еще одна страница, именно освещать то, что делается именно в Республике Крым по федеральной программе именно для депортированных граждан. Нәтижелерін шығарарақ Руслан Бәлбек қайдетті ке, гражданлар қойылған вазифелер бежерілгені ақта хабердар олмалары ічін бүгінгі күнге беледие векілерінің фаал ноқтай назарлары олмақ керек. Сұлтания Сидакаева, Дмитрий Низовой, Милет ічін. Бахчисарайда Яны Елар фесінде 5 қырым татар айле квартира ве шақси әвлерінің сайыплері олдылар. Бахчисарай районының сәкенлері мескен или бағлы меселе чезілежегіні 20 ел девамында беклядылер. Таслетлар бізім не в бетті келев қамызда. Чоқ бекленерген ев сайыплері реабилитерленген сырасындан олдылар. Тедбірде акимет векелері, көй башлықлары ве ади граждандар болындылар. Халиси Абдурахманова 86 яшында отчоқ еллар девамында шахси евны әлде етмеге арзу етеді. Оның башындан чоқ зорлықлар кечті. Бүгін есе оның арзуларындан бірсі әмелге кечті. Бағлап-бағлап қайтар едім. Сақ олсын, Алла мұрадыларыны берсін. Мені маңа бұны бергенлер, ярабым. Ярабым, сақ олсын. Бек яқшы. Эпіңіз сақ олым. Мені яшыма кірім. Мен енді 90-ға кетемін. Сізлер 100-лерге кіріңіз. Чоқ балалы Эмирвели Курантасы 15 жылдан белі кираға алынған квартирада яшамаға мечбур еді. Бүгін бұ Курантада байрам. Балачықлар да диқатсыз қалмады. Оларға татылықларыны әдие еттілер. Бахчисарай шер мемуриетіне тешекюрлер білдіреміз. Елбаш арфесінде олып кечкен мүджизеге инанып олмаймыз аля. Бұ біз үшін бұйық бақшыштыр. Алия Усейноваға Бахчисарай районының Тавбадырақ көйінде 2 одалы квартираның анақтарларыны тағзим еттілер. Бұ евде ООС оғлынен яшай жақ. Алия ханым айтқанына көре, ООзбекистанда доғды, ама Қырымны еп бір ОЗ ватаны деп сая. Оның ана-бабасы доғма Бахчисарай районындан. Ветамам оның үчін Алия ханым яшымақ үчін бұ ерге қайтты. Шынде алдық. Алла, чоқ шүкірлер олсын. Бұл кімде бұл іште тұтқандарын, ярдым еткенден Алла саулықларын, ұзақ өмірлерін берсін, жүмденен әркезге де
Алла біздер кебе адамларға кенеде кележекте де халқымызға ярдым олсын, ярдым етсіндер, иншалла. Бақчасарай районның мемориетінде милетлер арам насибетлері бойынша бөлікнің мудері Эльдар Меметов білдірді ки, акимиет дайыма ватандашларымызның аят шартларыны әліштірмеге әрекет еті. Койде мескен вақуфның құрыжылығы кетмегені себебінден біз Бақчасарай районына айрылған малиені шу районның көйлеріне йоладық. Чүнкі инсанлар 20 йылдан белі мескенге невбетте туралар. Венені айтмаға істер едім, бүгін мескені алған инсанлар ғайет мемнунлар, біз де олар үшін қуанамыз. Бақчасарай район шурасының рейсі Рифат Дирдаров бұл программа бойынша япылған ішлері бойынша нетижелер шығарды. Векележек планлар ақта фікір юрсетті. 20 йыл девамында бекілеген инсанлар мақсадына ерішкеніне көз яшыз бақмаға қиын. Ама нені айтмаға істер едім. Бұл кебі мерасимлеріні біз әвелден де алып бардық. Ве тоқтатмақ ниетіміз йоқ. Бақчасарайда базы ватандашларымыз енді мескен еле темін етілділер. Ве милетлер ара девлет комитетінен бізде программа бар. 161 квартиралы ев. Егер ерші аман эсанч олса, кележексене бірінші екі кірішіні біз тапшырырмыз. Милетлер арам насибетлері весюргун олған гражданлар ішлері бойынша девлет комитетінің малюматларына көре, бұл йыл реабилитерленген гражданлар арасындан 60 құранта ев сайплері олдылар. Абдулла Джосман, Фадиме Ситмамут, Умер Мустафаев, Милет үшін. Милет телеканалы Қырымның теле яйын лафы Аляха Юнилишның Инкишафы ассоциациясының теркібіне кірдім. Бірлешменің реберлері қайдеткенлеріне көре телеканалының профессиональ сәвесіні көтермек үшін ярдым бережегіні дәвлет акимет органларда, махкеме акимет органларда ерлі акимет идарелерінде ұқықларыны қорчаламақ бойынша ярдым бережегіні вады етті. Бұнен берабер іштемей бірлешмелерде ве бірлешме азылары арасында меселеріні чезмеге ярдым берір. Бүгін Қырым Жүмхүретінің дәвлет милетлер арамына себетлері ве сүргін әтілген халықлар комитетінің әділейжілері Джурчи қасабасына келділер. Анда олардың меслеатыны алмақ үшін 15 инсан язылды. Сәкенлер насыл суалерілі мұражат әттілер бұақта Гүлнара Каримованың левқасында. Гражданлық, реабилитация справкалары, мүлкет ресмилештіруі, ичтимей одемелер, тамамбол суалер Джурчи районының сакенлеріні ратсызлай. 70 яшлы Разия Минасова қорандасы іле Қырымға 1990 сене көчіп келді. 10 ел әвелсі оның омер орқадашы ве оғлы топырақ қалмаға невбетке тұрды. Ама 1 ел әвелсі оның анасы ве омер орқадашы кечінді. Шу себептен о топырақ берілуі ақты. Весе қалар дарқатылған топлашуыда оламады. Әділейжілер іле қорышуыдан соң Разия ханым комитет рейсі іле көрші Шмек үшін ариза яздым. Анда омақсыз өз проблема ақта икеи етіп олар. Мені риджам бар. Сізлерге, қалқыма, жаны тұрған власқа, ма еп бір кім тұра. Милетім деймен, бірінші милетім. Шомаға, мені балама, ярдым етіңіз. Доғыры тұра еткеміз мі, но тоғыры мі. Қашан мені ұлым алажақ топырақ. Пыттын юридический документлеріміз бар. Фатима Низамеддинова Қырымға қорантасы іле 2008 сене көчіп келді. Украина гражданлығыны сондыра Русия Федерация гражданлығыны әлде етті. Оның омер арқадашы 2013 сенесі вақытынша яшамақ үшін весеқаларын доғырлады. Ләкен гражданлығы шымды де йоқ. Айледе екі бала, үйкен оғланлары бүсене мектепні бітіре. Ама Русия Федерация паспорты қолында йоқ. У него ни полиса нету, никак не больница. Оғлымның полисы де йоқ, астаханеде барып оламаймыз. Не ерге енді мұраджат әтмек керек білмейм. Мектепні бітіре, али таси алмаға істей, амма насыл әтмелі паспорты йоқ. Военкоматқа да чағыралар, анда да паспорт керек. Энді бізні әлчіханеге йолладылар, энді беклейміз. Дәвлет милетлер комитетінің әділейжілері берген меслеатлары іле мұраджат әткенлерге қысқа мудет ішінде меселелерінің чезілуі бойынша ярдым алмаға үміт берем. Сегодня на очередном выездном приеме показаний. Бүгінгі әділейжілерінің невбеттегі чығыш меслеатында чоқ гражданлық меселелері бойынша мұраджат еттілер. Бұндан ғайры топырақ ве реабилитация справкасы бойынша суалер олды. Ватандашларымызға ханун бойынша анлатылуф бердіқ. Хатырлатамыз, әділейжілерінің чықыш консультациялары Қырымның эпісі районларында кечірілі. Адет үзірей көршівлерге чоқ гражданлар келі. Қайдетмек керек ке, бұ әділейжілерінің меслеатлары бедава. Гүлнара Кримва, Алишер Алимов, Милет үшін. Азов медресенің хадимлері вет талебелері үшін 3 тонна мақсулат кетірілді. Бұ әйе іш Русия Федерация президенті оғынды Милетлер арам мұнасебетлер шурасыны азасы Эскендер Белялов ве сақ іш адамларының қол тұтуынен әмелге кетірілді. Таслетлі жас Сабрия Халиляеваның левқасында.
Эр-йыл сақ бақшабанлары ой туғаларыны ве яқынларыны қуандыралар. Бұй ылы есе берекет айрыжа бұйық олды. Хавуч, хапыста, вечекундыр берекетті бақшабанларыны қуандырды. Субық қыш мефсімі девамында язылық витаминлер етішмей. Шу себептен көй қожалық ен оғырашқан сақлылар қалай медресіне ярдым етмеге қарар алдылар. Лақырды етті бозы оғылымнен, ситқалилы для вернен. Мына бүгін Аллах қысмет етсе, біз 3 тоннадан зияде мақсулат бұл қапыста, марков, чекондыр жібереміз. Енді не айтмақ істеймін, біздің тешкелятын, кішатын тешкелятын адын қойған, о имрасан, о бізде 3-4 жыл имамлық япқан еді, сақта отыра еді. Үшін біз жан жүректен бұл шиін япачам. Қалай медресінде яшаған 13 қадим ве 76 талибе енді ең аздан бар мерсіміне же мақсулатларнен темін етілділер. Мен мұнда 3 жыл оқыдым. Шынды 2-й жыл чалышам билетмен оларақ. Бүгін чок сауыңыз айтмақ істейім. Бөле ярдым япалар бізге. Чок сауысынлар. Мен білесем аслықырымда бұл бізге ярдым еткен адамларға чок бауырлан бір тешекір білдіме істейім. Асылда пек гүзел іш япайдар. Бұл бізім яш неслімізге мен мана да бір ярдым етіп бізіні Аллаха яқынлаштырылар. Бізім оқымай істеклерімізінің бұйықлештірілер. Қалай медресінің мүдірі Эмирасан Усиинов қайт етті ке, бізім қалқымыз әвел әзелден медресе ведіні мүсеселерге ярдым етіп келгендір. Ойс тарафындан мүдір меценатларға көстерілген ярдым үчін минеддарлық білдірді. Балларымызға динні, яда башқа фенлеріні оғретмек, әр вақыт қалқымыз өз үстіне алайды. Ве бұ күнлерді кені бұ әленеге қайтмамыз, қалқымыздан базы бір инсанларының бізге ярдым етмелері, бұ пек қош ве гүзел бір іштір, гүзел бір тенденциядыр. Мен белесем, иншалла, бөлі ішлер да артажақ. Біз бұна пек сеуінеміз. Халқымыз о дәрежеге етер ке, мен белесем, яқын вақытларда өз медреселеріні, жамилеріні, өз милли мөесселеріні өзі бақмаға қадыр олыр. 2016 сене соңына етмекте. Ве медресе тәлебелері тәтілге азырланалар. Бұндан соң балалар кенеде ралилер оғыны отырып білгілеріні артымаға девам етіжеклер. Шымдымында әм оғланлар, әмде қызлар тәсіл алалар. Қайт етмелеке медресе әр-йыл тахминен егірім мезун азырлай. Сабрия Халиляева, Энвер Аблазис, Миллет үчін. Қызылташ футбол тақымының Василик Шурасы нетіже матбуат конференцияны кечірді. 8 айды бамында тақым әм ғалебелерге, әмді мағлубиетлерге найл олды. Ама қысқа мүддет үчінде бұл жима тақымы яқшы нетіжелерге іреші білді. Қырым футболының тарихында Қызылташ бірінші Қырым татар тақымы. Майыс айының башында тақымда тек 6 инсан бар еді. Шынды есе 25. Әмде команданың теркібіне чешіт милет векілері, чешіт түрлі зенаатларнен оғырашқан ойыншылар кірділер. Амма оларның ойнамаға ве ғалебелер қазынмаға ниетлері бар. Русия Федерация Дәулет Думасының мебусы Василик Шураның рейсі Руслан Бәлбек әр вақыт команданың мәселелерін шешмеге ве бұл тақым Қырым үшін ғұрыр олмасына бүтін күштерін бермеге азы. Ну, самое важное – создать необходимые условия для роста и развития команды «Кызылташ». Своей работой, своей волей к победе ребята доказали меньше, чем за год, что могут не только давать хорошую игру, позитивный результат, но и, естественно, умеют побеждать. Поэтому вот в перспективе на 17-й год планируем создать условия, при которых бы ни финансовая нагрузка, ни информационное сопровождение, ни брендирование уже в рамках всей Российской Федерации не было никаких на этом пути никаких преград, никаких препятствий. Бахчисарай район Шурасының рейсі Рифат Дердаров бүлдірдеке. Қызылташ футбол тақымы Бахчисарай стадионында ерлеші. Яқында стадион ғайрыдан тамир етілежек. Бұндан сон Қызылташ ос территориясында матчларыны өткеріп олажақ. Сегодня стадион... Бүгін стадионға пара айрылды, реконструкция кечірілежек. Қызылташ командасы келмесінен стадионымыз жанланды. Тақымда чок ойыншылар Бахчисарай районындан. Олар парлақ футбол ойынына көстерелер. Қызылташ футбол тақымының президенті Альберт Куршутовның сөзлеріне көре, башта бұл тақым Ялтаның кішік футбол командасы еді. Сонра есе тақымны бұйық футболға доғыртмаға Виярмаданың ойыншыларына давет етмек ақта қарар қабыл етілді.
У нас нет задач. Бізді тек харымтатар ойынчыларны қыдырмақ вазифе йоқ. Біз джельп әткен ойынчылар юксек севиеді ойнайлар. Бұндан да ғайры біз оларға ойнамаға веслікні көреміз. Василик шурасының әрбір векіліне миннетдарлық білдірілді ве сертификатлар тақдим етілді. Миллет телеканалының генерал мудиры Сейран Мамбетов қайдетті ке. Келеджекте де телеканал Қызылташ футбол командасынен бағлы вақайалар ақта сергілеріні хабердар етеджек. Біз осы тарафындан әрбір оларын ойынларын көстереджеміз. Ве білдесен, бізім яшларымыз чокша спорттан оғрашырлар. Ве бізім халқымыз бұл командадан ғорланыр. Иш адамы Эльдар Меметов білдірді ке. Бүгінгі күнде енді бір қаш иш адамы Қызылташ командасына ярдым етмеге ве қол тұтмаға азырлар. Наша задача сегодня. Бүгінгі күнде біздің вазифеміз команданы күчілі ве яхшы теркіплі етмек керек. Біз оларыны нахлиятнен, геймлернен ве футбол стадионынен темін етмеге азырмыз. Таврия футбол клубының президенті Сергей Бородкин Қызылташ тақымы кешірген әрбір ойынның нәтижелері аққында білгенлерінден бірыдыр. О, әр вақыт өз тәжірибесін Пайляшаве қол тұта. Сергей Бородкиннің фікіріне көре, Қызылташ гүзель манадан нефисхор тақымыдыр. Бұл себептен оны келеджекте бұйық муваффақиетлер беклей. Команданы келеджекте бұйық муваффақиетлер беклей. Оларда яхшы Василик шурасы бар. Келеджекте Қызылташ Қырым премьер-лигасында көрмегейін анам. Қызылташ адлы бірінші Қырым татар футбол тақымы Қырым чемпионатының авескер командалар арасында кечірілген бірінші дәйрені екінлеп, ярыш жедвелінде 6-нче ерге найил олдылар. Шымды исе тақым 2-нче дәйреге азырлықтар көре ве келеджекте Қырым премьер лигасына кечмеге планлаштыра. Султан Еситакаева, Умир Мустафаев, Миллет үчін. Кезлевде исе осмурлер арасында сербест куреш бойынша турнир олып кечті. Ярыш халқара категория акемы спорт устасы Рефик Мустафаевдың хатырасына бағышланды. Ярыш кетишатыны Мавиле Эйюб біле. Халқара категория акемы спорт устасы Рефик Мустафаевның хатрасына бағышланған турнир Қырымның Чешит көшелерінден спортшыларны топлады. Рефик Мустафаев бұл сененің апрель айында фани дүнияны теркетті. О, Қырымда сербез көрешінің инкишафына бүйік есе қошты, дей оның талебелері. Идманчы оларақ Рефик Мустафаев пек жидді ве адалетлі еді. О, бізлерге ілк адымларны япмаға ве бұ спорт чешітіне севгі ашлаған идманчы. Инсан оларақ ісе яқшы инсан еді. Еменлік іле айтам. Ярышта Кезлев, Орқапу, Алушты ве Қарасу базардан 130-дан зеде күрешчілер күчілеріні сынадылар. Ярыш геншілерінің мирағыны сағлам аятқа желп етмек ве күчілі спортшыларыны сечмек мақсад еле өткерілді. Бұл ярышта чешіт яшында көрештілер. Үч осмур категориясында күчілеріні сынадылар. Базы спортшылар үчін бүгінгі ярыш ілк ярыштыр. Базы спортшылар үчін ісе профессионал ұлханыны да бір кере таздықламақтыр. Бек яш балларында қоштық боға, чүнке біз істейміз кішкеліктен үйретмеге балларын күрешке. Ютмақ үчін сен... Күрешмек керексін, еренмек керексін, екенлерін құрмет етмек керексін. Татамиде қызғын ве мерақлы күреш алып барылды. Әрбір күрешче осы чеке категориясында юксек севесіні көстеріп, ғалебеге найл олмаға әрекет етті. Заферге найл олғанлардан бұры Ахмеджитле 7 яшлы Мухаммед Усейнов олды. Бұл бала 3 ел девамында сербез күреші бойынша идманларға қатынай. Мен күрешілі ұғырашам, пек бегенем. Бүгін бұ ярышта іштирақ етіп, ғалібе қазандым. Бұ ярышта Эльдар Асановдың 15 талибесі іштирақ етті. Эльдар бе сербез күрешке омырының 20 елыны бағышлады. О, халқары спорт ұстасы, дүния ве Европа чемпион ұнванларының сайыбыдыр. Ал азырда есе мұвақиетлі идманчыдыр. Йыллар девамында мен күрешінің инжеліклеріні огрендім, ве юксек дәрежеге найл олдым. Бүгін мен идманчы оларақ чалышам. Сербез күрешінің инкишафында ос иссемні қошмаға істейм. Олған білгілеріні бүгін талебелерімнен пайлашам. Үміт етем ке олар да юксек дәрежелерге ерішіп профессионал олурлар. Ярыш девамында 22 категориялар бойынша ғалиплер белгеленді. Олардың әрбірі куплар ве пара мүкафатлары еле тағдырленділер. Мавиле Юпрусон Хахлов, Миллет үчін. Ве бөлеліктен программымыз сонуна еті. Хабарлерінің невбетті кечіхіші саат 20.30-да олажақ. Хачырманыз, ақшамларыны сұрат кечісін көршмек өзірем. Салық не қалыңыз.